қош қонған ақ боз үй мұз қалдым ай. Жетім жесір қасында дос қалдым ай. Өкінбейін десем де өзегім бар ай. Өтіп кетті ау дүние-ай қас қағымдай. Әзәзілге сендің бе, айтқанына көндің бе? Қалқым деген қапездау жау деп ұстап бердің бе? Оу, ит шеккенге айдаған кер заманның әлегі, бұлбұл құстай сайраған бұл қапездің әнеді. Оу, игигай, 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 оу, игигай, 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 оу, игигай, игигай, игигай. Балапаным, аямасын ағайын алақаным. Кебін емес кебенек киіп барам ол. Қош есім бол ақ тоғай Алатауым. Оу, әзәзілге сендің бе, айтқанына көндің бе? Қалқым деген қапездау жау деп ұстап бердің бе? Заманның әлегі бұл-бұл ұстай сайраған бұл қапездің әнеді. Оу, игигай, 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 оу, игигай, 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 оу, игигай, игигай, игигай. Ассалаумағалейкум, әлеумет. Бүгін мынау ақаңның, қазақтың рухани көсемі аталған Ахмет Байтұрсынұлы атамыздың мұражай үйінде барлығымыз үлкен бір себеппен жиналып отырмыз. Бүгін 5 наурыз, Әлихан Бөкейханның туған күні. Осы күнге орай Алаш партиясының, Алашорда үкіметінің құрылғанына 100 жыл толуына орай Қамшы порталы күллі алаш қайраткерлерінің рухына арнап ас бергелі отыр. Міне, біз бүгін осындай себеппен жиналып отырмыз. Құран бағыштау үшін Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының басшысы бас мүфти Ержан қажы Малғажұлына микрофон. Әузу биллахи минаш шайтанир раджим. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما متصدقا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. يا رحمن يا كريم أصقان قرآن صوام أصند لا إله إلا الله محمد رسول الله دوئتكين أرواحتن رخشان بخشتن جاني أرناي إليمز үшін халқымыз үшін егемендігіміз үшін тіліміз үшін дініміз үшін күресіп кеткен Аллаш арстан рухшан хиде бахстан ярам я гафур рахим я Аллах олардың осыне де пендешілікпен біліп білесіген қандай да бір қателіктер осы арам өзің мейірімділігі мен жұмсақтығы мен кеше көр өзіңнің балатын ахиреттің пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам мен жәннат фирдауста болуын нәсіп ете көр я Аллах я гафур рахим я Аллах елімізге жерімізге тыныштығыңды бер халқымызға бірлігіңді сабырлығыңды бер ислам дініне я раббым өзіңнің күш қуатыңды бер әмин. Е алла я ғафур рахим я алла өзіңнің қалауыңмен келген осы азаматтардың ата бабаларымыздың я алла қанымен келген е алла осы егемендігіміздің мәңгі болуын нәсіп ете көр аллахумма инна наузука миналь хамми вал хазани ва наузука миналь аджзи вал бухли ва наузука миналь касали вал жубни ва наузука мин гулабати ад-дайни ва фахр ар-рижал би рахматика я архамар рахимин амин аллаху акбар мағжанның жан сөзі деген мынандай бір өлеңі бар ақылға кеш айналдым қараң күнім бір күні құшағына алар өлім қара жерді құшақтап мен жатармын сол кезде не деп мені сынар елім желеді желді жырғып өтті дер ме есалаң сүйіп еді шоқты дер ме ойы жоқ ессіз отты сынып ағамызды ортаға шақырамыз аса құрметті көпшілік қауым ағымдағы жылы ұлт тарихына алаш қозғалысы деген атпен енген оқиғалар тізбегіне 100 жыл толып отыр енді 200-ді советтік идеология алаш қозғалысын үлкен емес топтан тұратын ұлт зиялыларының билік үшін күрес ретінде түсіндіруге күш салды бүгінгі күні ол идеология қайда жоқ ал алаш идеясы тірі бәрімізді бүгін әлекеңнің әлихан бөкейхановтың өмірге келген қасиетті наурыз айында ахмет байтұрсынұлы ұлының тұрған үйінің алдына алып келген осы алаш идеясы деп білемін осы шағын алаш зиялыларының аяғы тиген қасиетті алаңда алаш тақырыбын зерттеуші ретінде сіздердің алдарыңызда қоғамда белгілі дәрежеде қабылданған
ақиқатты қайталағанды жөн көріп тұрмын. Және оны орында орын деп білемін. Біріншіден, Алаш бұл қазақ халқының ұлттық мемлекеттілігін жаңғырту, жерінің тұтастығын, елдігін сақтау үшін жүргізген ұлт азаттық күресі. Біз оны осылай мойындауымыз керек. Егер әлемдік контексті алсақ, мәселен, үнділерге Махатма Ганди басқарған ұлттық конгресс, қытайлықтарға Суни Цзен басқарған Қытай Біріккен Одағы қандай қызмет атқарса, алаш қазақ халқы үшін тура сондай мәндегі қозғалыс. Өз ретінде Совет үкіметі, коммунистік партия, буржуазиялық ұлтшылдар, ұлтшылдармен емес, қазақ ұлт азаттық қозғалысымен заңсыз қылмыстық жолмен күресіп, оны шексіз қатыгездікпен қанға бояп басты. Екіншіден, 1917 жылы желтоқсанда құрылған алаш орда үкіметі мен ол жариялымақ болған алаш автономиясы бұл қазақ жерінде ұлттық мемлекеттілікті құру әрекетінің нақты көрінісі және батыл қадамы болатын. Яғни бүгінгі тәуелсіз Қазақстан аталатын мемлекет алаш аттаған істің нәтижесі жалғасы ретінде ғана қабылданып ойға қонымды болады. Алаш кім? Алаш кім дегенде менің ойыма 1917 жылы басталған аласапыранда 50-ге енді ғана келген Әлихан Бөкейханов, 40-тан жаңағын асқан Ахаң, Ахмет Байтұрсынұлы, 30-ға енді ғана жеткен Жақаң, Мұржақып Дулатұлы, осы үштік үлкен жолға салған алаш қозғалысы, 30-дан жаңағын асқан Халел Досмұхамедұлы, 20-дағы Қазымбек Бірімжанов, Дінші Әділов, Мұрзахан Төлебаевтардың парасатты тұлғасы көз алдыма келеді. Олар көп, бірнеше жүз, мүмкін мыңдап аталады. Біз мына осындай жиналыстарда, мына осы бас қосқан кезде, Құдайы берген уақытта, алаш көсемдерін ғана еске алумен қанағаттанбай, оның белсенділерін, оны қолдаған жігіттерді, осын асылған азаматтарды еске алуымыз керек. Халқымыздың ардақтылары бұлар. Бүгінгі бүкіл ұлттың аттан беріліп отырған ас, сол 20-шы ғасырдың басында қазақ ұлты, оның болашағы үшін жүрген арпалысында қанды күрестің ұлы қаһармандарына арналады. Осы уақытқа дейін алаш ардақтыларына ас беру рәсімі еліміздің түрлі аймақтарында орын алған болуы керек. Ал арнайы ұлт атынан Ахаңның тұрған үйі мұражайының алдында осындай кең ауқымда ас берілуі алғаш рет болатын. Біз соны айтуымыз керек. Осы ретте бұл шараны ұйымдастырған азаматтарға қамшы кезет порталының жүргізушілері Білал Қуаныш деген азаматта, оның көмекшілеріне, жас жігіттерге ағалық кеңесін беріп қолдау көрсеткен белгілі ақын Алмас Ахметбекұлына сіздердің аттарыңыздан зор жақсылық рахмет айтуға рұқсат етіңіздер. Шара ас берумен шектелмейді. Осында жігіттердің айтуына қарағанда осы алаштың құрметіне арнап, алаштың әруағын арнап 100 ағаш отырғызу, 100 жетімдер үйіндегі балаларға көмек беру, 100 стипендия белгілі студенттерге жоспарланған. Мен осы ретте өз ұсынысымды айтқым келеді. Мынау көпшілік қауым, Әлекең де сыртта атылды, сыртта өлім тапты. Мұржақып Дулат та солай болды. Алаш жерлерінің үлкен бөлігі осы тағдырды басынан кешірді. Ахаң да осында ұсталғанмен, Ахаң да және басқа алаш зиялылары өкінішке орай осы қазақ халқы үшін, осы қазақ мемлекеті үшін, оның жері үшін өздерінің өмірін арнады. Осыған байланысты менің ұсынысым бар. Бүгінде Әлекеңнің де Ахаңның да ешқандай қазақ жерінде алған үлесі жоқ. Олар қуылды. Бірақ Аллай шейін идеясы, мен айттым жау, өлген жоқ, жалғасын тауып отыр, ол тірі. Ал енді осыған байланысты, біз әрине көпші осы мемлекетте ек артпай көпшілік қауым, ел болып, қаржы жинап, Аллай сиялыларына үлкен мұражай тұрғызуымыз керек. Халықтың қаржысында. Мен өзім Аллай жеттеуші ретінде осы қорға 300 мың теңге арнайын. Ал енді осы мынау нені ойды біздің осы қалталы азаматтар
мықты жігіттеріміз, азаматтар, қыздарымыз қолдайды ғой деп ойлаймын. Соған сіздерді шақырамын. Осыған байланысты Ахиматтан осында кісілер келген болу керек. Біз мынау жүз ағашты сол мұражайдың орнына барып отырғызуымыз керек. Мұражайға барып, мына жерде мұражай болады деп бізге Ахимат айтса, сол жерге барып ағашты отырғызуымыз керек. Сол жерде Алаш аллеясы болсын, сол жерде Алаш мұражайы болсын, соған біздің жас буын баратын болсын. Міне осындай ұсынысым. Сөз соңында алаштық атанған бұл қозғалыстың ішкі қуаты, энергиясы қазақ елі тұрғанда таусылмақ емес. Алаш идеясы бүгін жас буынның санасына жетіп, әлек өсетін, еселеп көбейетін болады. Осы мақсатқа жұмыс жасау бәріміздің парымыз деп ойлаймын. Рахмет. Құрметті алаш бұрагерлері мен жанашырлары, өлі риза болмай тірі байымас дейді халқымыз. Бүгінгі астың арнайы дұға дәмінің орны бөлек деп есептеймін. Бұл ас жай ас емес, мәртебесі де, тағылымы да, қадір қасиеті де биік ас. Рас, жыл нешеден айқындағанда бұл ас алаш ұлт азаттық қозғалысына, алаш партиясының құруға, алаш орда үкіметін орнатуға тікелей қатысқан тұлғаларға, соның ішінде ұлттың ұлы қайраткері 23 ғасырдың басындағы саяси және рухани көш басшысы Әлихан Бөкейханға бағышталып отыр. Бірақ астың терең тәлімі, қасиетті қисыны бар. Біз осыдан бір ғасыр бұрынғы ата-бабамыздың ұлы рухани ерлігіне бас иеміз. Осы тарихи қозғалыс партия үкімет төңірегіне жұмылған нағыз азаматтарға алғысымыз бен құрметімізді арнаймыз. Бұл ғасырлық үлгі өнеге ғана емес, ұлтпен мәңгі жасайтын жанымен арына медеу құбылыс. Біз арыстарымыздың шынайы адамгершілігіне, тазалығына, жауапкершілігіне, ұлттың сүйген жүрегіне, отан мен халқына адалдығына таңғаламыз және оны мақтан тұтамыз. Заманның неше түрлі объективті қиындығына қарамай, демократиялық және халықаралық европалық стандартқа сай ұлттық қайта өрлету, қазақ мемлекеттілігі құрылысын жаңғырту идеясына халқын топтастырған зиялыларымызды даналығына, биік интеллектуалдық деңгейіне, білім-білігіне ұрпақ алғысы мен ниетін осындай жолдармен жеткізуге тиіс. Олар зиялылық пен ең алдындағы жауапкершілікті эталонын қалыптастырды. Қазіргі зиялымын деп жүрген кейбіреулер өздерін алаш тұлғаларымен неге салыстырмайды екен? Біз алаш зиялыларының жанқиярлық және азаматтық ерлігін аса жоғары бағалаймыз. Әрине, олар қарапайым пендешілікке салынып, жиған білім мен лауазым қызметті жан бағуға дарынай алар еді. Бірақ олар ол жолға түспеді. Оған ары да, халыққа деген адалдығы да жібермеді. Сондықтан алда неше түрлі құқай, отаршыл тоталитарлық жүйенің қуғын сүргіні мен абақтысы, қақ маңдайға кезенген қаруы тұрғанын сезсе де, саналы түрде кейде ашық, кейде жасырын 20-30 жыл бойы туған халқының азаттығы мен тәуелсіздігі үшін табанды түрде күресті. Қауіпі де расқа шықты, айдалды, отбасылары азапталды, атылды. Алайда олар соңғы демі таусылғанша елімнен, ұлтымнан, халқымнан жаным садаға деп өтті. Бұны Әлихан Бөкейханның Бутурка түрмесінде атар алдында сөзі растайды. Бүгінгі ас ұлт қасиетті мен мәңгілік құндылығына арналып отыр деп санаймын. Осы шараны ұйымдастырып отырған бауырларымызды Тәңір жарылқасын. Сіздерді де сол алаш рухы серпілтіп отыр. Бүгінгі ас арқылы тәуелсіздігіміздің бесігі Алматымызда
алаштың ғасырлық мерейтойының ізашар шарасы басталды деп сенемін. Бұл дәстүріне адал қамшы сайты намысты да жауапкершілікті де қамшылай берсін. Одан тек ұтпасақ ұтылмаймыз. Билал бауырызыма, Алмаз бауырыма көптім көп рахмет. Біздің басқа да жігіттер бар ғой, бұндай шараны ұйымдастырғанда көп күш керек, көп ұлтшанды сүйетін ресурс керек. Біздің үкімет, оның құрылымдары, ғылым, білім, мәдениет ордалары өздеріне тікелей қатысты елдік істен шет қалмайды деп үміт артамыз. Мүмкіндікті пайдалана отырып, алаш бағытында маңдай терін төккен марқұмдар, академик Кеңес Нұрпейісов, профессорлар Әбу Такенов, Өршім Есмағамбетов, зерттеушілер Айтан Нүсіпхан, Бейсенбай Байгалиев ұрықтарына бас иеміз. Сондай-ақ бүгінгі алаштанудың қайнауында жүрген Мамбет Көйгелдиев, Тұрсын Жұртбай, Сұлтанхан Аққұлы, Дихан Қамзабекұлы, Ғарифолла Анесұлы, Тұрдығұл Шанбай, Ербол Тілешев тағы басқа азаматтарға алғысымызды айтамыз. Қазақта өшкен жанды өлген тірілді деген сөз бар. Егер біз өзімізді алаш қаһармандарының ізбасарыз деп есептесек, олардың биік рухани және азаматтық ерлігін бүгін мен болашақтың қасиетті қазынасына айналдыру міндеттіміз. Отанға шынайы адал қызмет етудің үлгісі алаш зиялылары. Осы ретте алаштың жеті қайраткерін бүгін мен болашаққа үлгі болсын деп халық қаһарманының атағына ұсынамын. Олар Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Мұстафа Шоқай, Міржақып Дулатұлы, Жақанша Досмұхамбетұлы, Мұхамеджан Тынышбайұлы, Халел Досмұхамбетұлы. Әрине басқа да зиялыларды болашақта тағы да ұсына жатармыз. Меніңше бұл ұсынысқа Бауыржан Момышұлы, Рахымжан Қошқарбаев сынды қаһармандарымыз әруағыда риза болар еді. Сіздер білесіздер, көп жыл кейін қайтыс болғасын халық қаһарман берілді. Ондай бізде практика бар. Осындай ұсынысқа қандай себептер мен негіз бар десеңіз, яғни осы тұлғалар халқымыздың алдында, тәуелсіздік Қазақстанның алдында қандай аса көрнекті қызметтер атқарды? Біріншіден, олар қазақ халқының саяси ой жүйесіне ренессанс жасады. Екіншіден, ұлт санасын халықаралық еуропалық деңгейге көтерді. Үшіншіден, отан үшін, қазақ халқы үшін өмірлерін қиды. Бұлар саяси соғыстың, саяси майданның құрбаны. Төртіншіден, жаңа Мәкең айтқандай, Ресей империясының территориясына күштеп енгізілген қазақ жерлерін жинап, тұтастандырып, өзімізге қайтарды. Бесіншіден, бірінші рет өркениетті түрде партия үкімет құрды. Алтыншыдан, ұлтты ұйыстырды, елдік мүддені төңірегіне жинады. Жетіншіден, заманымызға сай автономия формасында болса да, қазақ ұлттық мемлекеттілігін қалпына келтірді. Қазір бәрімізге белгілі, Қазақстан тәуелсіздігін алғанға дейін советтік империя, сталиндік тоталитарлық идеология бұлардың аталған және басқа ерліктерін бұрмалап, қылмысқа теңеп, жоққа шығарды. Өздерін халық жауы деп атып тастады. Аттарын, қалтырған мұраларын санасынан өшіруге көп жұмыс жасады. Өкінішке орай қазіргі күнде де әттеген ай істеріміз бар. Мысалы, ширек ғасырдан бері мемлекеттік деңгейде алаш қайраткерлеріне лайықты саяси баға бере алмай келеміз. Ол осы қозғалыстың өңірлердегі қайраткерлері мен қарапайым мүшелері туралы жүйелі түрде айтылмайды.
оларды біразы ұлтшыл халық жау қалпында қалып отыр. Заң тұрғысына нақталмаған халықпен отан үшін істеген ерліктері жаңаша бағаланбаған. Сізге нақты көмек білдіруіңізге шақырамыз. Мемлекеттің қауіпсіздігі мен даму заңдылығына бейжай қарамайтын біздер Қазақстан тәуелсіздігінің көздің қарашағындай сақтайтын мүдделі жұртшылықтың азайғанын шын отаншылдықтың халық арасында әлсірей бастағанын сеземіз. Осы күнге дейін біздің заңнамамызда патриотизм деген ұғымға орын табылмаған. Тарихқа, қаһармандарға, елдің елдігін көрсететін тарихи фактілерге немқұрайлы қарайтындар көбейгендей. Бұл жағдайда тәуелсіздігімізді жан-жақты қорғауға біз әр уақытта дайын болуымыз керек. Қауіп төнгенде қапы қалмай қағайын. Сондықтан ерлік, қаһармандық істер бүгін де, ертең де, болашаққа да өнеге. Мен өлшімде алаш өлмес көркейер, істей берсін қолдарынан келгенін деп қаһарман ақын Мағжан аманат етіп кеткендей, әрқайсымыз ел тәуелсіздігін нығайтатын жұмысқа бірлік көрсетіп, белсенді кірісуге шақырамын. Ас қабыл болсын, бабаларымыздың аруағы иманды болсын, алаш азаматтары арта берсін. Рахмет. Енді әрқайсыларыңызға да сөз бергіміз келеді, бірақ күн әлі кішкене ызғарлы болып тұр, сондықтан келесі сөйлеушілер қысқа-қысқа ғана бір-екі минут шамасында түйіндесеңіздер. Келесі ресми сөз Алматы қаласы әкімінің орынбасары Сұлтанбек Алмасбекұлы Мәкежанов мырзаға беріледі. Ардақты ағайын, бүгінгі алаш арыстарына арналған асымыз қабыл болсын. Осында жаңағы ұйымдастырып жатқан қамшы кезет, осы жерде зиялы қауым, өздеріңізге үлкен рахметімізді, алғысымызды қабыл алыңыздар. Әрине, алаш қозғалысының 100 жылдығы бұл қазақ халқының тарихындағы ерекше мәні бар оқиға. Шын мәнінде осыдан 100 жыл бұрын алаш партиясы құрылып, алаш үкіметін құру ол әркімнің қолынан келе беретін іс емес еді. Сол арқылы біз зиялы ағаларымыздың саяси дәрежесінің қаншалықты жоғары екендігін білуімізге болады және мақтануымызға да болады. Осыған да байланысты елбасымыз айтады: қазақ халқының тарихында ешқандай ұялатын нәрсе жоқ, мақтанатын, құрметтейтін іс-шаралар бар, осындай оқиғалар бар дейді. Сол осындай ақтаңдақ оқиғалардың мақтанатын, құрметтейтін оқиғаларымыз бірісі осы алаш қозғалысының болу керек. Соған да байланысты, құрметті ағайын, осы іс-шарамыз ары қарай жалғаса берсін. Осы жақында өздеріңіз білесіз, елбасының тапсырмасына байланысты үкімет тарапынан арнайы іс-шаралар жоспары жасалған болатын. Ахмет Байтұрсыновтың мұражайын ары қарай жалғастырып үндестіру, ол жаңағы ағаларымыз айтып отқан жаңа саяжайлар, Ахмет Байтұрсынов оқулары деген сияқты іс-шаралар алға жалғасады. Сіздермен біздер әрі келісе отырып, бұл шараларды әрі қарай жалғастырамыз. Сондықтан барлықтарыңызға рахмет, осы іс-шарамыз әрі қарай жалғаса берсін, ас қабыл болсын. Рахмет. Рахмет сізге. Келесі сөз мәдениеттанушы Мұрат Мұхтарұлы Әуезов ағамызға беріледі, өздеріңіз білесіздер. Мұхтар Әуезов атамыздың өзі сол анау 17 жылы алаш партиясы құрылып жатқанда Семей облысында сол сайлауға үгіт насихат жүргізіп, өмірінің соңына шейін сол алаш мұратында болып келген. Қайырлы күн. Күмән жоқ, енді бүгін күн тарихқа кіреді, біздің тарихымызда иншалла бұйырсын. Біз енді ескі тарихымыз, үлкен тарихымыз бар, ал бірақ та болашағымыз болсын, ол да бір үлкен абыройлы беделді тарихқа айналсын. Сол тарихта сол алтын әріптермен алаштың азаматтары есімдері жазылады, оған ешқандай күмән жоқ. Менің екі ақ нәрсені айтайын деп отырмын.
біздің енді алаш азаматтары олар шынымен Абайдың ізбасарлары бола білген. Абай енді қазақты 20-ші ғасырға дайындауға Құдайдан тағдырдан берілген үлкен сый. Ал енді Абайдың сол шәкірттері үлкен білімге ие бола білді. Ұлтжанды өздерінің сол халқы үшін сол көптеген ішкі күштерін жинап, олар шынымен олардың әр сөзі, әр жазғаны, әр әрекеттері өте жемісті болып, соған мен куәмін, ана Мұхтар әуезовтің баласы ретінде әрқайсыңызда куәсіңдер. Мысалы, Мұхтар әуезовтің қилы заман жазуға алаштың азаматтары оған баяғы тапсырма берген керек болса. Біздің шеше Фатима айдауда қаншама жылдар болса да, біздің үйде сол жан үйде менің бала кезінде естіген алаш азаматтарының әндері деп алаштың діні жат, тілі жат, жат дірі жат, жат елден таяқты жеп едің деген. Сол баяғы алаштың рухы осындай. Демек өзің біл, ділің болсын, дінің болсын, мемлекетің болсын деген. Ал енді біз кімде кім сұрақ алдына қойса, мына осы өмірге байланысты сол терең сұрақтар, өмірдің қайшылығын көреміз. Ал енді сондай біздің ұлттық тұлғамыз, біздің тағдырымызға әр сұраққа терең жан-жақты сұрақтар алаш азаматтарының жазғандарында бар, іс-әрекеттерінде бар. Сондықтан біз осы күнгі ең біздің үлкен меніңше дәл осы басқосудың ерекше бір мағынасы, біз осы өмірдің қайшылығын көрмегенде боп жүрмей адам болайық, азамат болайық, және де ішкі сұрақтарымызды ол есейген адам, ұлттың ортаның сұрақтары болсын, сұрақтар болсын, жауап бар алаш азаматтарында. Рахмет. Келесі сөз Әлихан танушы Сұлтанхан Аққұлына және Қазақстан телерадио корпорациясынан келіп отырған Қайнар Олжай ағамызға беріледі. Армыс ардақты ағайын, армыс алаш қауымы. Жалпы осы күнге дейін байқасаңыздар, биыл алаш ұлттық территориялық жариялануы бойынша алаш ұлттық территориялық автономиясы іс жүзінде және өзінің жарғысы бойынша, алаш партиясының жарғысы бойынша, оның ішінде Барлыбек Сұлтанұлы 1910 жылы жазып кеткен Қазақ Республикасының уставы, сол алаш автономиясының конституциясының жобасы бойынша бұл алаш ұлттық демократиялық парламенттік республикасы болып дүниеге келген. Егер бүгін Қазақстанда біз мына конституциямызға өзгеріс енгізіп, біз президенттік республиканың президенттік республикаға ауысамыз деген амал жасап жатсақ, ал алаш автономиясы сол тумасынан, сол 17 жылдың 90-ында алаш ұлттық демократиялық парламенттік республикасы болып дүниеге келген. Негізі биыл біз алаш республикасының 100 жылдығын емес, бүгінгі Қазақстанның 100 жылдығын тойлауға тиіспіз, шынын айтқанда. Бірақ соны біз бүгін ашық айта алмай келеміз әлі де. Естеріңізге сала кетейін, сол 1920 жылдың 26 тамызында Лениннің декретімен алаш республикасы Қазақ кеңестік социалистік республикасы қайта құрылған. Басқаша айтқанда, кеңестік Қазақстан алаш республикасының негізінде, соның фундаментінде құрылған болатын. Сондықтан алаш республикасының 100 жылдығы ол қазіргі Қазақстанның 100 жылдығы. Мен сол тоймен біріншіден өздеріңізді құттықтаймын. Қазақстан осыдан 100 жыл бұрын құрылған. Рахмет. Екіншіден енді биыл байқасақ алаш республикасының 100 жылдығы сол жетімпаздың тойындай төрелер бар. Сол теке регламентпен қысқа ғана. Енді қазір енді алаштың 100 жылдығын әрқайсымыз әр саналы алаш азаматы лайықты тойлауға атсалысуға тиіспіз. Оның ішінде өз тарапымнан өткен жылы Әлиханның 150 жылдығына байланысты Әлихан туралы екі томдық монография жарық көрген, қазақша орысша. Бұл қазақ жерінің жоқшысы, орыс тілінде Собиратель казахских земель. Оған қоса өткен жылы Әлихан 150 жылдығына арнап, Әлиханның тұңғыш 15 томдық толық шығармалар жинағы жарық көрген. Осы жинақта мен алаш тойының 100 жылдығына арнаған өзі үлесін деп санаймын. Және осы 15 томдықта осы Ахмет Байтұрсынұлы мұражайына сыйға тартуға рұқсат етіңіздер. Рахмет. Ахмет Байтұрсынұлы.
Құрметті қауым, басқарма төрағасы Ерлан Қаринның құттықтауы. Алаш арыстарының рухына арналған асқа қатысушыларға, отыр үйі түскен қазақ ұлысын азаттыққа бастаған Алаш партиясы мен Алаш Орда үкіметінің ел тарихындағы орны ерекше. Тәуелсіздікке деген тұңғыш талпынысқа биыл 100 жыл толып отыр. Осы елеулі дата орай алғашқы шараны қолға алған және әрқайсы тура 100-ден тұратын бірнеше әрекетпен төлімдететін қамшы сайтының қадамы құптарлық. Әркімнің ойында алаш идеясы сақталуда. Алғашқы дәні бұдан бір ғасыр бұрын себіліп, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев көктеткен белгі ширек ғасырда биік бәйтерекке айналған тәуелсіздікті бүгінгі баршамыз және болашақ ұрпағымыз көздің қарашығындай сақтауы тиіс. Сонда елдік мүддесі жолында құрбан болған Әлихан, Ахмет, Міржақып, Мағжан сынды арыс аталардың әруағы риза болмақ. Бүгінгі берілетін астында осыны көздеген анық. Асқа жиналған қауымға деген зор құрметпен Ерлан Тынбайұлы Қарин, Қазақстан Республикалық Телерадио корпорациясы басқарма төрағасы, 5 наурыз 17 жыл. Өз тарапымыздан айтарымыз, біз бірнеше деректі фильм түсіреміз. Осы алаш арыстарына арналған жеке-жеке сол сияқты бұған дейінгі фильмдер қайталанады және сол сияқты қазақ кәсіпіне арналған тағы да бір үлкен фильмді бүгін биылғы жылы көрермендерге ұсынамыз. Рахмет. Рахмет Айнар аға. Келесі сөз Ақжол партиясы төрағасының орынбасары Қазыбек Исаға және Ақорда қозғалысы атынан Қайрат Сатыбалды мырзаның атынан келіп отырған Қанат Мұсағұловқа беріледі. Қысқа ғана бір ауыз айтсаңыздар. Ассалауму алейкум ағайын, ас құтты болсын. Мынау осындай алаштың 100 жылдығына алталас шақырып ас беріп отқан қамшы порталына және алмастай ағаларына үлкен рахмет айтамыз елдің атынан. Жалпы бұл алаштың есімі қазақ парламентінде осыдан 5 жыл бұрын 2012 жылы Ақжол партиясының депутат сауалында айтылды. Әлиханның да, Міржақыптың да, Ахметтің де. Сол жылы біз 95 жылдығын атап өту туралы үкіметке сауал жолдағанбыз. Бірақ үкімет оған үн қатқан жоқ. Өзіміз Ақжол партиясы 16 облыста өз күшімізбен өткізгенбіз. Одан кейін былтыр анау ЮНЕСКО бойынша 150 жылда тойлау, ұлттық банктен монета шығару, осының бәріне біздің Ақжол партиясы өз үлесін қосты. Біз монетаны алтын немесе күмістен шығаруды талап еткенбіз. Бірақ темірден шығарса да Әлиханның монетасы алтыннан қымбат деп қабылдаған ел 100 мың даданы 2 күнде тарап алып кетті. Осыдан 1922 жылы Ахмет Байтұрсынов 50-ге келгенде Сәкен Сейфуллин сөз сөйлеген. Сонда Ахмет Байтұрсыновты ақын, жазушы, ғалым, ағартушы деп барлығын атап келеді ме? Ең бастысы ол ұлтшыл дейді. Ұлтшыл деген атақ біздің қазақ үшін ең ардақтат болуы керек. Сол ұлтшыл деген атақты біз алаштың 100 жылдығында қайтаруымыз керек. Ұлтшанды деген сөзді құрту керек. Ол жасанды сөз. Ал енді Ақжол партиясының атынан төрағасы мәжілісі Азат Перешевті құттықтау хатымызды тапсырамыз. Ас қабыл болсын. Рахмет. Ал енді ассалаумалейкум құрметті ағайындар, мынау бүгінгі ас қабыл болсын. Бұл енді қазақ қашанда болсын асты үлкен той дейді. Тойымыз құтты болсын. Тойдың болады себебі мынау енді алаш қозғалысының, алаш орда қозғалысының 100 жылдығы деп жатырмыз. Еліміз үшін жеңіп үшін құрбан болған аталарымыздың, бауырларымыз қарауына бағышталып отырған асымыз. Сондықтан қазақтың бір керемет сөзі бар, өлі разы болмай тірі баямайды дейді. Сондықтан мынау бүгінгі ас беріліп отырған, ас бағышталып, құран бағышталып отырған аталарымыз қарауға жатқан ел жайлы топырақ торға болсын, жан жанды болсын, бәріміздің ниет тілейміз, дұға тілейміз, қабыл болсын. Ал енді жаңағы Ақжол қозғалысы деп жатыр, сол сияқты Ақорда деген қозғалыс бар. Қайрат Сатыбалдыұлы деген балаларыңыз төрағасы. Сол енді қайрекең өзі осы бүгінгі асқа келе ма деп ыңғайланып еді, бірақ жұмыс бабы білесіздер, ол кісі Астанада келе алмады, бірақ өзі келе білсе де өзінің хатын жолдап отыр, сол хатты оқып беруге рұқсат етіңіздер. Алашорда қозғалысының 100 жылдығына арналған асқа қатысушыларға тамырын тереңінде жатқан өшпес өткені көшпес рухы бар халық екенін толық емес сол хаттың басы мен аяғын ғана оқысаңыз. Ондаған ғасырлық замандар көші осы айтқанымыз айқын дәлел. Бір минут даға таспайды өзі де. Әсіресе елдік дамуымыздың кең қанат жайып төрткүл әлемге танылған тұсы еліміздің тәуелсіздік дәуірі. Осы жылдар ішінде өткен тарихымыздың мәдени мұраларымыз қалпына келді. Ұлы тұлғаларымызға қатысты тарихымыз қайта жаңғырды. Халқымыздың тарихын ерекше орын алған тарих тұлғаларымыздың қатарында ұлтымыздың болашағы жолында Қызыл Империя құрбандары болған
бүгінгі ас беріп құран бағышлап отырған алаш арыстары Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсын, Міржақып Дулатов, Халел Досмұхамедов, Сұлтанбек Қожан және тағы басқалары болды. Олар өздері таңдаған ұлы мақсаттарына айнымай, өз өмірлерін 20-шы ғасырдың алғаш ширегінде аса ауыр саяси, экономикалық, мәдени, рухани, әлеуметтік күйзелістер жағдайында ұлттық идеяны іздеп қалыптасу және іске асыру әрекеттерін арнады. Алаш арыстарын жасап кеткен істері үш ереулес азамат соғыс кеңестік саяси жүйенің қалыптасу кезеңіндегі орасан өзгерістерді жүзеге асыру кезеңінде ресейді қазақ қоғамы дүр сілкіндірген аса маңызды оқиғалардың аясында халқымыздың санасында өшпей үздіксіз сақталып отырды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің «Патогистория» кітабында Әлихан Бөкейханов пен оның алаш партиясындағы әріптестерінің бағдарланған көп қағидалары қазір де өз маңызын сақтады деп атап айтты. Құрметті қауым, сіздерге бүгінгі алаш арыстарының аруын бағышталып беріліп отырған ас қабыл болсын. Оған қасиет құранымыздың аяттарына болған сауап аруақтарға тие берсін деген келеді. Арыстарымыз армандап кеткен еліміздің тәуелсіздігі мәңгілік болып, халқымыз гүлденіп, жеріміз айқала берсін. Ізгіні етпен ақорда деп қозғалсын құрметті төрағасы, ерен майор бауырларыңыз Қайрат Сатыбайұлы. Қабылдаңыз, рахмет. Рахмет. Келесі сөз алыстан кеп отырған ағайындар бар. Торғай мұражайлар кешенінің директоры Гүлбану Сәрсекеева, Шығыс Қазақстан облысы ішкі саясат бөлімінен келіп отырған Маратбек Имашұлы, Оңтүстік Қазақстан облыстық тарихи өлкетану мұражайының директоры Гүлнәр Саматқызы Әренова. Және осындағы ұлт болмысы журналының бас редакторы Гүлжанар Амантайқызы. Енді бір-бір минуттан ғана осы кісілерге сөз берсек. Жарты минут болса тіпті жақсы. Құрметті қауым, қадірменді ағайын, мынау беріп атқан астарыңыз құтты болсын. Мен негізінде Қостанай өңірінің Торғай жерінен Ақаң жақан елінен келгенде-ақ, неке мен ғалым емеспін, бірақ мен жаңа өзім айтып отқандай насихаттау үшін бүгінгі таңдағы мінбеге шығып отқан себебім осы асты ұйымдастырып отқан Мағжан атамыз айтқандай, мен жастарға сенемін дегенде, мынау жастарымыз, біздің бауырларымыз, Алмас бастаған жаңағы, Біләлі бастаған, Қуаныш бастаған Қамшы портал кезетіне көп-көп рахметімді айтқым келеді. Бұл ақ киенің қарны жарылған күн болып, басы болсын дегім келеді. Рахмет сіздерге. Армысыздар, ардақты ағайын, құрметті қауым. Мен Шығыс Қазақстан облысы ішкі саясат басқармасының қызметкері. Шығыс Қазақстан облыстық әкімдігінің өкілі ретінде бүгін мына өтіп жатқан іс шараларыңыз қайырлы берекелі болсын. Ұлтым елім деп өткен алаш арыстарының аруағы разы, имандары жолдас, жандары жаннатта болсын демекпін. Рахмет сіздерге, екінші маға дейлеп шақырған осы Қамшы ақпараттық порталының жігіттеріне үлкен ризашылық сезімімізді айтамыз. Ойлап атқарып жатқан амал ниеттеріңіз қабыл болсын дейміз. Рахмет. Қайырлы күн, қадірменді ағайын. Өмірлері қысқа болса да рухтары мықты мынау алаш арыстарына тағзым ету мақсатында өткізіліп отырған бүгінгі мынау іс-шара қабыл болсын. Осы арыстарымыздың рухтары разы болсын. Ал енді өзіміздің мына оңтүстік өңірінен сіздерге үлкен жаңағы басымызды изей отырып осындай іс-шара арыстарымыздың рухтарына арналған осындай ас беріп осындай ұлтымыздың мына арыстарын еске алу мынау шара қабыл болсын демекшімін. Және де мынау оңтүстік Қазақстан облысының мұражайларының атынан мынау бүгінгі мына игі іс шараларыңызға және де мынау Ахмет Байтұрсынов музейінің жаңағы жаңадан салынатын музейіне біздің оңтүстік өңірінен музейлердің атынан 100 мың атап отырмыз. Рахмет. Менің мында шыққандағы себебім біз музейменен 5 жыл бойы ұлт болмысы журналы осы музейменен 5 жыл бойы жұмыс істеп келе жатырмыз. Ахмет Байтұрсынұлының 140 жасқа толған 2012 жылы бір номерімізді арнаған болатынбыз да, ал қазір
менің айтайын деп тұрғаным, дәстүрлі түрде 2016 жылдың аяғында бірінші рет республикалық байқау жарияланған болатын, ұлт болмысы әдеби сыйлығы миллион теңге тігілген. Ал осы жолы ақылдаса отырып, әдебиетшілеріміз бар, тарихшыларымыз бар, және осы алаштың тақырыбын көтеріп жүрген азаматтар бар, биылғы 17 жылдың тақырыбын алаш тақырыбы қып алып, төрт жанр бойынша бас жүлде жаңа темір тұлпар, ол ұлт болмысының өзінің жеке бюджетінің атынан бір жыл бойы жүретін бәйге жариялап отырмыз. Бүгін соны жария еткіміз келді. Төрт жанр бойынша оның барлығы сайтта арнайы жарияланады. Осыны сіздерге құлақдар қылайын дегенмін. Рахмет, рахмет. Енді осымен аяқталып қалды. Екі ақын шақырайын деп отырмын. Біреу Жазушылар одағының атынан Маралтай Райымбекұлы, және осы шараға атсалысып жүрген ағаларымыздың бірі Алмас Ахметбекұлы ағамыз. Ассалаумағалейкум. Ал ардақты ағайын, бүгін алаш рухының туып жүрген күні құтты болсын. Мынау Қазақстан Жазушылар одағының атынан Нұрлан ағамыздың сол аманатын сәлемдеме салып келіп тұрмыз. Алла қаласа осы бізде сол алаш ардақтыларына арнап бір үлкен пленум өткізуді жоспарлап отырмыз. Сол жерде және бір бас қосамыз деп ойлаймын. Уақыттарыңызды алмай мен сіздерге бір өлең оқиын. Тұлпарға мінген ұлы даланың тарпаны мінезді ұлы боламын. Жауларым семсер сілтеген сәтте қиылған талай гүлім қарағым, кереңдік кеткен әжімің деме, бүгінгі қарап қажыдым деге, сұңқарлар анау торғайға түсіп естілмей кетті қазыны көлде. Бір ғажап рух ғарыштан келіп, дұшпан мен бабам алысқан дедік, сүйімдей жерге сүйігін берген арыстар туып намыстан өліп, күніден қалған жыр теген ұқсақ, ұйқыдан безем күлтігін құсап, келмейді мені мойындағысы өркөнеттік ділдігін сап. Нағылсын сонау заманды надан, жаулаған жарты ғаламды бабам, толас соғып толғату керек таманға салса адамды адам. Болмауы тиіс мұратым мұңды, толағай бір ұл туатын сынды, тарпан жүректі кісі бейнелі кешегі біздің ұғатын сырды. Тарпан тұлғалы кісі бейнелі бабалар бүгін түсіме енбейді, солардан қалған жүрек қой мынау жүрегім неге тісінемейді. Пұшайман халім өртеді мені, қылғобыз кеудем шертеді нені, жалбіттігіде жотама менің оқиғадағыдай ертегідегі. Ғаламат солай басталып бір сәт, құйғытып кеттім тастарды тұрап, атылдым көкке жай сияқтанып, тағым алтын ай сияқтанып, алапам тасып ақырып төніп, әруағымды шақырып келіп, шығысқа қарай адырына тарттым, жар болса тәнірі ақаң беріп. Рахмет, рахмет, рахмет. Бұл тұр Мәскеу шаһарының түбеді. Бұл дүниенің зұлымдығы түнегі. Бөкей ханы ең соңғы рет сөйледі 37 жылдың соңғы күні еді. Барша қазақ сиятындай жүрегім сонша үлкен жаралғанын білемін. Азаттығын мына асыл қазақтың қайтаруға келген жанның бірі едім. Тәуелсіздік бар мақсатым, ой қайғым туар ма екен, туады ғой ондай күн. Қапияда өмір келсе қайтадан мен қазаққа қызмет етпей қоймаймын. Қызылдардың қансасыған түрмесі отыр Мәскеу шаһарының іргесі. Әли ханның кең маңдайы ноқ тесті, отқа айналды асыл тәні мүрдесі. Рахмет. Рахмет. Мынау Міржақып Болатов айтқан, мен жастарға сенемін деп. Бүгінгі алаштың 100 жылдығын бастап өткізіп отырған сол
Міржақып сенген жастар. Білал Қуаныш бастаған қамшы кезет порталының ұжымы, және сол Білалдың маңайында жүрген 30 шақты жігіт. Біз ақсақалдар ретінде көмектесіміз. Білал Қуанышты шақырайын алдарыңызға. Алаш тойын бастаған жастарды. Ассаламу алейкум, алаш жұрты. Олар бүгінгі тәуелсіз Қазақстан үшін, біздер үшін жандарын пида етті. Қазақ өлі разы болмай тірі байымайды дейді. Бізден өліге баратыны Құран, еске алу. Сондықтан қолымыздан келгенін өткізіп жатырмыз. Қазақ елі мәңгілік ел болып тұрса, алаш есімі әрқашан төрімізде тұрады. Ал біз мәңгілік қарыздармыз алаш арыстарына. Ертең біз ұрпақтарымызға не деп жауап береміз, қандай есеп береміз, соның бір есебі болсын деп өткізіп отырмыз. Алаштың рухы осы ағаларыма, бүкіл қазақ дейтін азаматтарға риза болсын. Мәңгілік ел болайық. Айта кететіні, біз енді жаңағы бірнеше жігіт бірігіп өткіздік осы асты. Мемлекеттің қазынасына түскен жоқпыз, Құдайға шүкір. Бұған дейін де бірнеше іс-шарада солай болған ағаларымыздың қолдауымен. Сондықтан шамамыз келгенше дастарханымыз жайулы, астан ауыз деп Құран бағыштап айтыңыздар. Қазір мына жерде Тұран тобы, Алашұлы тобы, бүкіл эстрада жұлдыздары өнер көрсетеді. Қалғанын Алмас Ахметбекұлы, Болат Мұрсәлімұлы бастаған азаматтарымыз айтады. Кез үйлерге орналасып, жастар мына сырттағы дастарханға барсаңыздар. Ал ендігі кезек өнер жұлдыздарында, қабыл алыңыздар. Алла разы болсын. Сахнада Тұран тобы. Thank you.
есіңді жүй, ей Тұранның бел баласы. От пен судан жаратылған дана Тұран бала Тұран, құтқарындар дүниені қара түннің қанатынан шырқын бұзып қара болтын шыңа шыңа шыңа. Қайсы қайда көк өрінің қаршы қайда далалықтың телбіреген туын қайда шелкілеген мұлын қайда туман қайта сейілмей ме Тұран қайта туылмай ма. Бала мына жерде жоғалып қапты, кішкентай бала, 4-5 жастағы, 6 жастағы алаш деген бала. Сахнаға келсін, әкесі, әкесімен бірге келген екен.
Көп-көп рахмет. 1917 жылдың күзінде мынау Сібір съезіне қатысып Әлихан Бөкейхан Семей қаласына келеді. Сол Семей қаласында Әлиханды бүкіл сол Семей қаласының халқы күтіп алады. Сол кезде сол күтіп алған елдің ішінде Жүсіпбек Аймауытов, Сұлтан Махмұт Торайғыров сияқты алаштың азаматтары да болған. Сол кезде Әлиханның Семейге келуі деген Сұлтан Махмұт мақала жазған, Сарыарқа газетінде жариялаған. Сол мақаласының соңында алаш ұраны деген өлеңмен түйіндейді Сұлтан Махмұт. Сол міне жазылып тұр алаш туасында күн сөнбей. Қазір алаш ұлы тобы сол Сұлтан Махмұттың алаш ұранын орындайды. Сахнада алаш ұлы тобы. Ассалаумағалейкум, құрметті қадірлі көрермен. Алаштың ұлдары мен қыздары, армысыздар. 2013 жылы Торайғыровтың өлеңдеріне алғаш рет ән жазылған болатын. Соны біз өзімізге үлкен мақсат міндет тұтып, Торайғыровтың алаш туы астында күн сөнгенше сөнбейміз деген алаш ұранына ән жазған болатынбыз. Әннің авторы бауырымыз Ұшқын Жамалбек. Сол алаш туы астында ешқашан күн сөнгенше сөнбейік деп сіздердің құрметтеріңізге алаш ұранын тарту дейік. Рухтарыңыз ешқашан төмен түспесін, қабыл алыңыздар. Жасай бер алаш! Сөнбейміз.
жеріміз аман болсын. Алаштың рухы ешқашан құлазымасын. Көп-көп рахмет. Апа, Алла разы болсын сізге. Рахмет. Қойғашы. Рахмет. Келесі Бибігүл, Қилымхан, әнші қыздарыңыз, қарсы алыңыз. Бүгінгі ас қабыл болсын дейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздерге арналған Ұшқын Жамалбек бауырымыздың әні, сөзі Манас Қайыртай, ұлы. Сөзі Мұратхан Шохан ағамыздың әні. Саған келдім, ата жұрт.
келесі тыңдайтын әндеріңіз Түр қамшы, орындайтын Әсет Есжан, сөзін жазған Біләл Қуаныш. Ассаламу алейкум, ардақты ағайындар. Бүгінгі мынау алаштың ардақтыларына беріп жатқан асымыз қабыл болсын. Алаштың атқамінер азаматтары аман болсын, көп болсын. Дәл қазір тыңдайтын әндеріңіз Қамыш порталының директоры Біләл ағамыздың сөзіне жазылған Ұшқын Жамалбектің әні Дүр қамшы. Қолдарымыздан қамшы түспесін. Аман болыңыз. Келді. Құрметті ағайындар, екінші дастархан жаярдың алдында мына бірінші дастарханға Құран оқып кісілер тұрады. Содан кейін екінші дастарханға отырамыз, иә? Концерт жалғаса береді. Мынау Алматы мешітінің имамы Нұрбек қажы Құран оқиды. Бәріңізде қанақан жайып отырыңыздар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى بصرهم غشاوة ولهم عذاب عظيم صدق الله المولانا العلي العظيم السميع الدعاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين Арнайы оқыған қасиетті Құран аяттарынан болған сауапты барша Құран үміт еткен Алла шарыстарының рухларына бағыштадық. Алла тағала жатқан жерлерін жайлы қылып, қабірлерін оқылған осы қасиетті Құран нұрымен нұрландырып, Алла тағала осы барша келген жамағаттың қадамын сауаптан жазып, баршамыздың дұға тілектерімізді қабыл етіп, тәуелсіздігіміз мәңгі болып, әрбір аралап жатқан таңдарымыз жақсылыққа толы болсын. Бүгінгі берілген осы ас иншалла қабыл болсын. Алла Акбар. Микрофон. Келестіңді айтын әндеріңіз арманай, орындайтын сонау Қытай елінен келіп отырған қарындасымыз Тұрдыгүл Сейсенбек. Сары беткей, ау, сазы
Ахмет Байтұрсынұлының күйі «Арман» орындайтын Қазақстанның мәдениет қайраткері дәулескер күйші Мақсат Тілепберген. Айтыскер ақын Шұғайып Сезімхан осы асқа арнап бір арнауын әкеп отыр екен. Мұндайда домбыраңды қолға аласың, топты көрсең тыпыршып толғанасың. Ассалаумағалейкум арда қазақ, өзіңе бұрылайын индалашым. Елім деген ерлерге ас бердіңдер, тірліктің оққаннан соң жөн жобасын. Ағайын бұдан асқан бақыт бар ма, қасірет көрмес екен ен далашым. Бұл күні көзгерді ғой көп елдерде, қырылысып жыртысуда жең жағасын. Тасталқан болып жатыр таяу шығыс, көргенде құлазисің қорланасың. Осындай ел жылаған қиын күндер менің бейбіт еліме орнамасын. Тірілерін өлтіріп жатыр олар, өлгендерді тірілткен сен ғанасың. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ат тұяғын басатын тай қалдырған, бабалар арқасында сайран құрған. Алаш орда құрғалы 100 жыл бопты, өтіпті жылдар жылжып айдан жылдам. Кешегі арыстандай арыстар ай, оян қазақ оян деп ойландырған. Бордай тозып болдырған бодан елге, бостандыға берем деп байлам қылған. Сол кездегі сұрқия саясаттай, халықты қапияда қайран қылған. Қазақта кеп қазаққа айдап салып, қазақта кеп қазаққа айдап салып, ұлтты жою мақсатта майдан құрған. Зиялы ағаларды жау деп атап, арыстар ай болған ет қайран құрбан. Халықтың жаулары мен алысқандарды халықтың жауларына айналдырған. Ай-ай-ай-ай-ай-беу. Алақан мен жабам деп жарық күнді, кеш өкімет біздерге сауық құрды. Сонда да қазақ рухы өлмейтінін алаштың алыптары сан ұқтырды.
бар қазақты жетелеп бостандыққа Әли хан Бөкей хандай алып тұрды. Әр қазақты білімге жетелеген Ахмет айшықтаған әріп тұрды. Оян қазақ оян деп ойға батып Міржақып белім бекем анық пулы. Бар түркінің азаттық бостандығы Мағжан мен Мұстафаны зарықтырды. Сұлтан Махмұт өрмелеп күн боп шығып қараң елдің санасын жарық қылды. Осындай өр мінезді оғландарды қазақтай қасқыр мінез халық туды. Құрсағыңнан айналдым қасиетті елдарын жасап шығарар зауыт сынды ай-ей-ей-ей-беу. Қазақи қас дұшпанын қансыратқан жақынынан жағдай қалсырасқан алаш тойы елеусіз қалама деп санамызда сан сұрақ сансыратқан көлеңкеден қорқатын кейбіреулер мұна тойда табанын жалдыратқан алашқа сауын айтып ас беруде азаматтар аяғын алшы басқан қамшы дайын порталдан айналайын қазақтың намысына қамшы басқан жүз жыл ғұмыр жаса деп тілек айттым жүз жылдық тарихымды аршы батқан айыбеу. Көп-көп рахмет. Келес тыңдайтын әндеріңіз қапеліздің қоштасуы орындайтын Жігер Омарханұлы. Бос қалдым ай, жетім жесір қасында дос қалдым ай. Өкінбейін десем де өзегім бар ау, өтіп кетті ау дүнияй қасқағымдай. Сендің бе айтқанына көндің бе халқым деген қапездей жау деп ұстап бердің бе о ей чеккенге айдаған кер заманның әлдегі бұлбұл құстай сайраған бұл қапездің әнеті о Иги-га-иги-га-иги-га-я-хо. Қалып барады артындай балапаны ағайын ғалақаным кебін емес кебінек киіп барамын қош есен болмақ тоғай адатауым сендің бе айтқанына көндің бе халқым деген қапездей жау деп ұстап бердің бе о ичеккенге айдаған кер заманның әлдегі бұлбұл құстай сайраған бұл қапездің әнеті о
Оп, бәрекелді. Мынау дастарханға жаңа бірінші лекпен кіре алмай қалған азаматтар бірінші, екінші, үшінші үйге кірсе болады. Дәм ауыз дейіңіздер. Қайырда тұрай. Арман қайда қалған, тұрлауы жоқ тірді. Жер бетінде бір ел бар, Қазақ деген. Жарқын ғажап берем, дос болғысы келеді бүкіл әлем. Қараңғыстай қайсақ азат келем. Жан